Бас Қазақстан облысының бас санитар дәрігерінің жаңа қаулысы шықты. Ол 11 тамыздан бастап күшіне енді. Енді сенбі, жексенбі күндері қоғамдық көліктер жүреді. Ашық базарлар демалса да жұмысын жалғастырады. Тағы қандай өзгеріс бар? Тілші тарқатады. Жаңа қаулыда ашық жобасын пайдаланатын мейрамхана, дәмхана және жазғалаңдарға түн ортасына дейін жұмыс істеуге рұқсат етілген. Алайда көпшілік іс-шараларды өткізуге бұрынғыша тыйым салынды. Сондай-ақ ірі сауда үйлері бұрын сағат 17:00-ге дейін жұмыс істесе, енді ашықпен 21:00-ге дейін ашық болады. Жаңа қаулыдағы өзгертулер 11 тамыз күні күшіне енді. Алайда карантин талаптары жеңілдетілгенімен, тұрғындар санитарлық талаптарды қатаң сақтауы тиіс. Енді алдағы уақытта жаңағы кинотеатрларымыз бар, егерде ашық бойынша 30%-ға дейін сыйымдылығы жасауға рұқсат берілсе, қазіргі ашық көшбасшыларына 40%-ға дейін үлкейтілген болатын. Енді сонымен қатар ашық жобаны енгізбеген нысандарға қатынасты бұл жабық базарларымыз бар, сауналар бар, спорт комплекстері бар, жаңағы сауда үйлерде сенбі, жексенбі күндері бұл жерлерде локдаун, демалыс күндік локдаун сақталады. Апта сайын жұмыстамыз ғой. Суббота, воскресенье, выходной болғанда бізге хоть какая-то возможность бар. Дүкендерге барып, базарларға барып, кішкене не зат алуға. Абылайта үйден шыға алмаймыз ғой, лишний раз. Это очень даже удобно. Да быстрее бы кончился это. Бұл індет тезірек аяқталса екен. Не балаларымызды, не немерелерімізді көре алмай жүрміз. Біз зейнеткерміз ғой, көбіне үйде отырамыз. Ал қазір оқу жылы қарсаңында карантин талаптарының жеңілдетілгеніне өте қуаныштымын. Ну хорошо сделали, нормально. Я, дұрыс жасапты. Әйтпесе сенбі, жексенбі күндері ешқайда шыға алмайтын едік. Жәрменке болып жатыр ма, жоқ па, оны да білмейміз. Енді демалыс күндері ешқайда асықпай, емін-еркін сауда жасай аламыз. Індет өшудің орнына өршіп тұр. Сондықтан адамдарға арқаны кеңге салып босаңсуға болмайды. Осы орайда кәсіпкерлік нысандарының қауіпсіздікке ден қойып, санитарлық талапты тәртіпке сай сақтауын атқарушы билік қатаң қадағалайды. Гүлсім Мұратова, Семишен, Файдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.